Қош келдіңіздер арнама. Натуропатия зерттеушісі Ибн Сина атындағы Шығыс халық медицинасының өкілінің сұхбатынан аударма ұсынамын. Егер қарнымызды, бөксемізді май басса, не істеу керек? Америкалық сайттан алынған бір рецепті айтайын. Ол имбир сусыны. Имбир қанды сұйылтады, иммунитетті көтереді. Ағзада биологиялық процесс қарқынды жүріп, тіндер қалпына келеді. Дәл осылай куркуманы қара бұрышпен қосып пайдаланса, осылай әсер етеді. Күніне 2 рет 1 шай қасық куркуманы азырақ қара бұрышпен қосып ішіп жүретін болса, қан айналымды жақсартады, ағзаны жақсартады. Осыларды ішіп жүргенде салмақ тастауға мүмкіндік бар. Тезірек азу үшін күніне таңертең 2 рет, кешке 2 рет клизма жасау керек. Клизманы ромашка тұнбасыменен жасауға болады. 3 күн жеткілікті. Сонымен қатар, сенна емдік шөбінің бір ас қасығын бір стакан ыстық суға салып, су ваннасында жарты стаканы қалғанша қайнатып, түскі екілерде ішетін болса, кешкі 8-дер шамасында ішті жүргізіп, ішектер тазаланады. Әрине осындай ем жасап жүргенде тек көкөністер пайдалану керек. Осылай асқазанға демалыс беру керек. Осы емдерге қосымша қара зере, хельба емдік шөптерінде қосуға болады. Мұсылмандар осылай емделеді. Осы шөп дәрілерде гормон да бар. Ол жерде фитонутриенттер де бар. Ол жерде азық болатын заттар да бар. Осыларға қосымша күш беретін құрманы да қосуға болады. Осыларға қосымша оймен салмақ тастауым керек деген мақсат болуы қажет. Түскі сағат 2-ден соң мал өнімдеріндегі ақ уыздардан бас тартып, тек көкөніс салаттарын жеу керек. Жеңіл ақауыздар бар. Мысалы, горох, чечевица, фасоль, нут, яғни нухат. Осы дәнді дақылдарды пайдаланса, салмақ тастау оңайға түседі. Және де дүкен нанын емес, ол жерде қара нандары да пайдасыз. Тек үйде қолдан нан пісіріп, жеуді үйрену керек. Ондай нанды пісіру үшін базардан бидай аларда өнетін бидайды сұрап алу қажет. Осымен қатар таңертең серуендеудің де маңызы зор. Мысалы, таңертең сағат 5-5:30-да далаға шығып, жай жүріспен, сонан соң орташа жүріспен жүріп, серуен жасаудың маңызы өте зор. Күшті қуат алатын болады. Ем болсын, осы жерден аударманы тоқтатамын. Ақпараттар пайдалы болса, каналыма тіркеліп, дос-жарандарыңызға осы видеоны тарқатып, қолдау көрсетіңіздер. Ем болсын, тек қана өз дәрігерлеріңізбен кеңесе отырып, пайдаланыңыздар. Тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет.